Қасиетті Қазақстан жинағының 4-ші томы жарық көрмек. Оған өңірдегі 33 киелі орын мен 50 ескерткіш жайлы деректер де енгізілмек. Құнды мәліметтерді өңір тарихшылары қазір зерттеп, зерделеп, толықтырып жатыр. Маржан Қасымбектер қатысын. Солтүстік Қазақстан қасиетті нысандарға бай мекен. Мәселен, бір Ботай қонысының өзі қазақ тарихының айнасы іспеттес. Баршамызға белгілі, дәл осы жерде жылқының қолға үйретілгендігін мамандар бірнеше жыл бұрын дәлелдеп шықты. Дала жануарын өзіне бағындыра білген ата-бабамыз оның бар пайдасын да көре білді. Яғни аурудың 40 түріне ем болатын қымызды ойлап тапты. Ботайда жылқыны қолға үйретті. Ол туралы біріншіден жылқының тістері көрсетеді. Өйткені тістеріне кішкене қажалған болған. Ботайда ежелгі адам қымыз жасалған көрінеді. Өйткені ыдыстарында қымыздың ізі қалыпты. Өңірдегі киелі нысандар тізімі осымен үзілмейді. Лекті Қарасай мен Ағынтайдың Айыртау ауданындағы кесенесі мен қаладағы ескерткіші жалғастырады. Қос батырды қазақ елі қашанда қадір тұтып, қастерлеп келді. Тарихи деректерге сүйенсек, олар иық тіресіп 200-ден астам шайқасқа қатысыпты. Бір шайқастары Каспий теңізі жағында өткен. Осы шайқаста қазақтың батырлары мен қалмақтардың батырлары жекпе-жекке шықты. Ағынтай батыры 17 рет шыққан. Ал біздің Қарасай 9 рет шыққан. Ең қызығы 9-ші шайқасқа шыққанда Қарасайдың қылышы түсін қалады. Бірақ Ағынтай бұған қарамай өз жұдырығымен қалмақтың батырын бір-бірге осы ұрыстан қалмақтың жүрегі тоқтап қалған екен. Өңірде 33 нысан киелі деп саналады. Оның 8-нің республикалық маңызы бар. Облыста тағы арнайы құрылған тізімге 50 ескерткіш енгізіліпті. Оның барлығы туралы дерек алдағы уақытта қасиетті Қазақстан атты жинаққа басылып шықпақ. Жоба елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында қолға алынып, жүзеге асырылып жатыр. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.